Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз Отау ТВ жерсеріктік телеарнасын Кассаты жерсерігіне қалай баптауымыз керек, сол жөнде болады. Ал олай болса, осы құрылғына баптаудың алдында бізге керек болатын құрал жабдықтарды бір таныстырып өтейін. Міне ол бізге керек құрал жабдықтар. Бізге ең бірінші қажет болатыны кәдімгі профессионалды түрде орнататын арнайы Satfinder деп аталатын құрылғының көмегімен біз кез келген спутниктік телеарналарды баптауымызға болады. Бізге керегі ең бірінші осы, бірақ көп жағдайда қарапайым халықтың бұны алуға шамасы келе бермейді. Сондықтан да біз сіздерге бүгінгі бағдарламамызда екі түрлі жолын көрсетеміз. Бірі қарапайым үйде қолдануға болатын түрі, ал екіншісі дәл осындай профессионалды құрылғының көмегімен көрсетеміз. Мынау енді ең алғашқы бірінші және өзінің арнайы қуаттағышы болады. Және қысқа бізге кабеліміз керек, бір 2 метр болса жеткілікті. Сондай-ақ мынандай әмбебап кілт. Ең жақсы дәл осындай кілт болғаны дұрыс. Одан кейінгі екінші баптау түрі бұл қарапайым тұрғындар үшін. Өзіңіздің үйіңізде Отау ТВ жерсеріктік телеарнасы болатын болса, үйіңізде тұрған осы ресивер деп аталатын құрылғыны өзіңізбен ала шыққаның жақсы, өзінің қуаттағышымен. Сондай-ақ үйіңізде ең қарапайым кішкене теледидар болатын болса, мына мендегі ең ыңғайлысы осы шағын ғана сөмкеңізге салып алып кетуге ыңғайлы. Осыны өзінің қуаттаушы шнурмен бірге алғаныңыз жақсы. Одан кейін ең бастысы қарапайым тұрғындар үшін арнайы ұзартқыш ток көзі керек болады. Бұл міне осыдан былай қарай қарапайым тұрғындар үшін керекті құрал саймандар. Ал мына құрал сайман профессионалды мамандардың қоятын құрал сайманы. Бұны сатып алсаңыз да болады. Негізі аса қымбат емес, қол жетімді. Міне дәл осы құрал саймандарды пайдаланып енді бүгінгі біздің осы Отау ТВ жерсеріктік телеарнасын Кассат 3 жерсерігіне ауыстыруды көрсетейік. Ал бастаймыз. Енді дәл қазір бұл біздің табағымыз бұрынғы жерсеріктік Intelsat жерсерігіне бағытталып тұр. Дәл қазір ол жерсеріктен біз Кассат 3 жерсерігіне ауыстыруымыз керек, отандық жерсерікке. Енді бұның бағытын көрсететін болсақ, оңтүстік бағытқа қарай, былайша айтқанда өзіміздің қазақ тілімен айтатын болсақ, құбыла бағытында тұр. Құбыла бағытынан сәл оңтүстікке қарай бағытталған, 58 градус деп аталады. Егер қолыңызда компас болатын болса, мына құрылғымызда компас арнайы орнатылған. Дәл осыдан міне батыс пен шығыстың ортасын бағыттап алатын болсақ, біз Кассат 3 жерсерігіне бірден түсеміз. Бұның мықты болғаны жақсы, жел тұрған кезде қозғалмауы керек. Егер бос орнатып қоятын болсаңыз, жел соққан кезде қимылдайды, өзіңізге әуре. Ал енді бұл жақсылап орнатылған, енді бұны тек қана біз Кассат 3 жерсерігіне қарай бағыттай салуымыз ғана керек. Біз сіздерге ең бірінші түрін көрсетейін, бұл арнайы мамандар қолданатын профессионалды құрылғы. Бұны қостық, бұның ішінде арнайы біз Кассат 3 жерсерігін таңдауымыз керек. Тарту жиілігі барлығы көрсетілген. Транспондер, LNB жүйесі, 9750, сосында транспондердің көрсеткіші 10803. Дәл осылай астына қарай түсеміз. Мына астына түскеннен кейін набатырманы басамыз. Мына жерде екі көрсеткіш бар. Дәл осы көрсеткіш шамамен 90-да 70-ке бару керек. Енді қадірменді көрермендер, одан ары жалғастырамыз. Біздің арнайы Satfinder құрылғысын Кассат 3-ке баптап алдық. Енді арнайы кабелімізді мына басындағы пушка деп қояды, қабылдағыш. Осы қабылдағышқа жалғамыз керек. Айтпақшы, мына қабылдағыштың екі түрі болады. Біріншісі C, екіншісі Q деп аталатын нұсқасы. Бұл Q-дың ерекшелігі, бұған бір осы табаққа 4 бірдей әр бөлмеге тартатын біздің теледидарымызға жалғауға болады. Яғни 4 кабель жалғауға болады. Дәл осы құрылғыға біз көрсетеміз. Ең бірінші қысқа кабелімізді осыған
жақсылап бұрап аламыз. Екіншісін мына сатвайндар құрылғысына жалғаймыз. Не жалғап болдық. Дәл осын жалғап алғаннан кейінгі жұмыс арнайы кілтпен бұл табағымыздың бекітпелерін босатып, одан кейін ыңғайлап бұраймыз. Табақты бұрауға ыңғайлы болу үшін бекітпелерді кілтпен босатып аламыз. Сигналымыз шықпай тұр. Енді бізге құрылғымыз алдымызда, енді ары-бері бұраймыз. Бісмілла. Ары-бері бұраймыз. Табылған кезде дыбыс шығаратын міне 67. 67%-ға көрсетіп тұр. 68 өтіп кетті. 66 70 90-да 70% деңгейді көрсетіп тұр. Міне біз жанына қарай қозғап едік, біздің сигналымыз шықты. Егер бұл сигнал бұдан табылмай жататын болса, бұны жоғары төмен қозғасақ та болады. Ал бізге оның қозғаудың ешқандай қажеті жоқ, себебі біздің сигналымыз табылды. Осыдан кейін табақтың алдында орналасқан конвертер қабылдағышын да бұрап көру керек. Міне 72, 72, 74-не көрінейін деп тұр. Басын бұрайық сәл-сәл. Міне, байқыңыздар ма? 90-да 74 деңгейге жетіп тұр. Бұл деген өте супер деңгейдегі болады. Өте тамаша. Енді конвертер қабылдағышын қозғалмайтында етіп бұрап қатырып тастаймыз. Спутникті антенаны Sathfinder аппаратымен орнатқан өте ыңғайлы. Өздеріңіз көргендей дабылды қабылдағандығын көретін жолақтар шығады. Осыдан кейін бірден барлығын бекітіп, теледидардың қасында тұрған ресивердің менюіне кіріп, қазсат 3 жер серігін таңдап, арналарды іздейсіз. Сонымен іс бітеді. Ал Sathfinder аппараты жоқ кісілер үшін мына екінші тәсілді көрсетеміз. Мониторымыз, яғни теледидар, сосын қуат көзі, одан кейін ресиверіміз, одан кейінгі мынау кабеліміз. Бұл арнайы мынау қабылдағыштан келіп тұр, міне. Бұны осы ресиверімізге шатамыз. Ал енді мына қызыл, мына сары бейне, бұл аудио, мынау видео. Осы кабелді теледидарымызға жалғаймыз. Енді мынау біздің ресиверіміз ең алғашқы отау-тау шыққан кездегі ресиверлер. Бұның барлығы қолмен бапталады. Бұда Intelsat немесе Cassat 2, Cassat 3 деген жер серіктерді көрсетпейді. Сондықтан да LNB жүйесімен транспондерді біз қолмен орнатамыз. Қазір сіздерге соны көрсетеміз. Қазақ тілін таңдаймыз. Одан келесісін басамыз. Әмбебапта тұру керек. Одан кейінгі міне 9750 болып тұру керек. Одан кейінгі жоғарғы жиілік диапазоны 10600-де тұру керек. Одан кейін TR транспондер 75. Intelsat-та тұрған кезде бұл транспондер 75-те тұрады міне. Одан кейін біз қолмен баптайтын тәсілі бұл TR user 1 дегенге барамыз. User деген барған кезде міне өздеріңіз көрдіңіздер міне. 75-те жоқ, юзерге барған кезде өзі арнайы сары параметрлерді өзгерту деген батырма шығады. Ол сары мына біздің пультымызда сары. Міне, сарыны басқан кезде жиілікті енгізіңіз дейді. Жиілікті енгізу 11555. Бұл 11555 дегеніміз Intelsat жер серігінің қабылдайтын нөмірі. Бұны біз өзгертуіміз керек 10803-ке. Яғни бұл Cassat 3-тің жиілігі. Одан кейін мына 20 дегенді біз өзгертуіміз керек. Міне, автоматты режимге өзгертеміз. Міне, дәл осыларды орындағаннан кейін окей батырмасын басамыз. Окей дейміз. Осыны сақтау енгізу керек па дейді? Иә деп сақтаймыз. Дәл осы жерден бұрайым ары бері. Ох, міне. Көрдіңіздер ма? Міне, сәл бұрап едім шықты. Қарайтын болсаңыздар міне, сигналымыз мынаяқты 100-ді көрсетіп тұр. Екінші сигналымыз мына жерде 20-80-нен асып тұр. 90-ға жуық. Мына астыңғы жерінен көрсеңіздер болады 229. 219, 221. 26. Кетіп қалды. 229. Міне. 29.
Міне біздің ең жоғарғы көрсеткішіміз 229 болды. Міне, сіздерге екі жолын көрсеттік. Біріншісі арнайы Satfinder құрылғысымен, екінші міне, әр бір адам өзі қолдана алатын қарапайым түрі. Біздің сигналымыз табылды. Одан әрі окей батырмасын басамыз. Міне, біздің отауымыз көрсетті, отау тұвы. Одан кейін 19 деген арнаны қосамыз. Міне, өзіміздің асыл арна телеарнасы қосылды. Дәл осылай, міне, біз өзіміздің жерсеріктік отау телеарнасын баптаймыз. Сіздерге екі түрлі тәсілін көрсеттік. Біріншісі, арнайы профессионалды мамандар орнататын Satfinder құрылғысы. Екіншісі, міне, дәл осы жабдықтар арқылы. Қадірмен көрермендер, бүгінге осы, біздің сіздерге айтқан осы ақпараттарымыз кәделеріңізге жарап қалар деген үміттеміз. Келесі көріскенше, аман сау болыңыздар. We'll be right back.